Саламатсыз ба, курматтуу студенттер. Азыр окуп жаткан пандын аты мемлекеттик жеке менчик әріптестік. Мен аты жөнім Асайынов Архат Жоламанов. Кәсіпкерлік сектордың дамуына әсер ететін ауқымды бағыттың бірі мемлекеттік жеке менчик әріптестік. Бұл мемлекеттік органдар мен жеке менчик сектордың қоғам игілігі үшін атқарылатын жұмыстарды ынтымақтастық орнату арқылы жүзеге асырылады. Бұл бағыт бүгінгі нарықтың қоғамға қалай енді ерекшелігі тиімділігі қандай? Жалпы мемлекеттік жеке меншік серіктестік идеясының заманауи түсінігі қайта жаңғыру 20-шы ғасыр 80 жылдарында Ұлыбританияда туындыда деп есептеледі. Бұл бағыт соңғы жылдары халықаралық және ұлттық деңгейде ең алдымен инфрақұрылымды дамытуға бағытталған инновация ретінде қабылданғанымен көптеген елде билік пен жеке сектор арасындағы байланыс бұрын қалыптасқан. Британиялық ғалым Стивен Хокинг Глиндер 80 жылдардың соңында серпін мен қажетті реформалық дәрежесі алғанда қарамастан мемлекеттік жеке меншік әріптестік билік үшін жанашылдық емес. 10 жылдан астам уақыт бұрын Америка Құрама Штаттарының федералды үкіметі мұндай әріптестік ешқандай салтанатсыз реформалық мерзімі қала инфрақұрылымын дамытуда жеке инвестицияны ынталандыру құралы ретінде қолданылды деп пікір білдірген. Мұнымен қоса ғалымның айтуынша мемлекеттік жеке меншік әріптестік өңірлік экономиканы қалыптастыруда федералдық бастамалардың шоғырлану тетігіне айналған. Мемлекеттік жеке меншік әріптестік термин бастапқыда Америкада пайда болған. Білім беру бағдарламаларын қаржыландыру мемлекет пен жеке сектордың бірлесіп жұмыс атқаруын басталған. Кейіннен 1950 жылдары қоғамдық пайдалану нысандары қаржыландырылып қолға алынса, 1960 жылдары қаланы модернизациялау мен қайта құрудың жеке меншік кәсіпорнында қатысып, бұл байланыс нығая түсті. Осылайша мемлекеттік маңызы бар тас жолдар мен магистралдарды салу және пайдалануды беруге жеке меншік сектор негізгі рөл атқарды. Сонымен қатар Жапонияда бұл тәсілді пайдаланып, алғашында жеке сектордың қаражалай көмегі арқылы көпір салынған. Қазақстанда да ұтымды әртүрлі тәсілдер игеру алынып отыр. Еліміздің мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағытына көңіл бөлініп, әлеуметтік маңызы бар салалардың жүзеге асырылып келеді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жекеменшік инвестицияларды тарту жөнінен мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі орасан зор әлеуетке ие болып отыр. Біз Қазақстанда бұл тетікті іске қостық, бірақ та ол озық әлемдік практикаға сәйкес жетілдіру талап етеді деп пікір білдірген. Сонымен қатар кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттің бизнес арасындағы тиімді байланысын нығайту мәселелері елбасының Қазақстан халқына арналған жолдауларында кеңінен айтылып кетілді. Мемлекеттік жеке меншік әріптестік жүзеге асырылу тәсілі бойынша институционалдық және келісім шарттық болып бөлінеді. Институционалдық мемлекеттік жеке меншік әріптестігі мемлекеттің жеке меншік әріптестік шартына сәйкес компанияны іске асырады. Өзге жағдайларында мемлекеттік жекеменшік әріптестік келісім шарттық тәсілі бойынша жүзеге асырылады. Ал келісім шарттық концессиясы мемлекеттік мүлікті сенімгерлік басқару, мемлекеттік мүлікті жалдау, жалға алу, лизинг, технологиялар әзірлеуге, тәжірибелік үлгі дайындауға, тәжірибелік өнеркәсіп сынауға және әскери өндіріске жасалатын шарттар қолданылады. Бүгінде елімізде Қазақстанның мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығы жұмыс істейді. Бұл елімізде және үлгідегі мемлекеттік жекеменшік әріптестікті дамытуда алдыңғы қатарлы сараптамалық орталық болып саналады. Бұл орталықта саласында жоғары білікті, бірге білімді және тәжірибелі мамандар жұмылдырылған. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік саласында зерттеулер жүргізуде, инвестицияларды, жобаларды сараптау және оны іске асыру бағалауға бағытталып отыр. Біз жобаларға консультациялық қолдау көрсете отырып, олардың жүзеге асыруына қолғабыс көрсетеді. Еліміздің тіркелген және келісімшарт жасалған мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларын өңірлік салалық картасымен танысуға болады. Мұнымен қоса биылдан бастап еліміз мемлекеттік жекеменшік әріптестік саласында жобаны жүзеге асыру жеңілдетілмек. 2017 жылдан
Желтоқсан айында Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі мемлекеттің жекеменшік әріптестік жобаларды қарастыру, бекіту және жүзеге асыру үдерістерін оңтайландыру әрі тездету мақсатында бюджеттік заңнамаға өзгерістер енгізді. Бұл өзгерістер мемлекеттік жекеменшік әріптестік саласында іскерлік белсенділік арттыратын болды. Айтап айтқанда бағдарламалардың жекеменшік әріптестік енгізу қолға алынды. Алынған. Бұл дегеніміз жеке әріптес және мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобалары бойынша барлық процедуралар экономиканың әр саласынан арнап мемлекеттік және үкіметтік бағдарламаларда жеңілдетілген форма бойынша жазылады. Яғни қосымша сараптама өткізу қажеттіліктері жоқ. Сонымен қатар жобалардың жоспарлау үдерісі мен оңтайландырылуда. Енді жоспар 5 кезең емес 3 кезеңнен тұрады. Инвестициялық ұсыныстар сараптамасы, байқау өткізу, мемлекеттік жекеменшік әріптестік шартын жасау, тізімді жоба тұжырымдамасы мен мемлекеттік жекеменшік әріптестік шарты жобасының сараптамасы тасталды. Жалпы жобалардың әзірлеу мерзімі 7 айдан 3 айға дейін қысқартылды. Осыған байланысты процедура анағұрлым қолжетімді болады. Осылайша инвесторлар ұзақ мерзімді капитал салымын жоспарлайтын болады. Сонымен қатар, сондай-ақ заңнамалық деңгейде кемінде 3 жыл мерзімге үшін тауарларды, жұмыстарды және қызметтерді тұтынуды кепілді қамтамасыз ету белгіленген. Заңнамаға өзгерістер енгізу арқылы мемлекеттік жекеменшік әріптестікке креативті әрі қызықты жобалар саны арта түседі. Кәсіпкерлер палатасы сарапшыларының пікірінше бизнес мемлекеттік жекеменшік әріптестікке деген қызығушылары төмендегі жобалар қымбат болуымен түсіндірілді. Мәселен, балабақша бойынша мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасының құны 70-тен 140 миллионға дейін шарықтап тұр. Бұған қоса кәсіпкер бастапқы кезеңде жобаға 10% жарна салуы тиіс. Бюджеттің аздығы немесе жоқтығы инвестициялық транзакциялық шығындарды өтеу да мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларға қатысуға шешім қабылдауға кедергі келтіреді. Бүгінде жергілікті атқарушы органдармен бірге орындалып тез таралып жатқан жобаларды қатарына мектеп оқушыларын тамақтандыру, балабақша, тас жол салу, көшелерді жарықтандыру және тағы басқалары бар. Осымен дәрісіміз аяқталды. Тыңдағаныңыз үшін көп рахмет.